уақыттың жалғанын ай. Кім білген күн боларын алда болай. Айтыстың финалын оу келіп қаппыз. Қоштасар сәттің дағы болғаным ай. Ақындар біраз жақсы оу майдан қылды. Көрсетіп сөздерінің салмағын ай. Мысалы мұн отырған Шахризат пен сегіз рет ән жырымды арнадым ай. Шіркін ай бір қызбенен айтыссам деп жүреді орындалмай арманым ай. Жалынып біреу сұрап жүргенімде екеуін бере салды Алла Құдай ай. Бәріңнен демесем доу үлкен едім. Иншалла бірінші боп жыр төгемін. Құлманбет айтысты дой қыздырайық тұтатып ақындардың білтелерін. Басымыз бүгін міне қосылып тұр басында жолыққандай күлтөбенің. Ал енді бәріміздің жанымыз бір өйткені ішіндеміз бір кеменің ай. Басында жолыққандай күл төбенің оу. Ағасы дедіңіз ба жыр төгемін. Күндіз күлкі алтынды ұйқы көрмей. Су көтермей отырма сіркелерің. Бірге менің ішінде жүрміз дедің. Тапқандай қуандың ау бір керегін. Біздерді финал үшін қосып жатыр. Сондықтан құлаш толай сілтемегін. Өйткені екі бірдей капитаны болмайтынын білесің бір кеменің. Қаттырақ сөйлеп жатсам айып етпе. Дегенменен біздерден үлкен едің. Себебі қаншама күн шаршадық қой. Сондықтан ел алдында жыр төгемін. Көктемге аман есен жетіп алса білесің көтеремнің бір теберін ай. Айтысқа мін осылай шырай кірсін о. Ақындар көпшілікке ұнай білсін. Шехризат пен сегіз рет айтыстым деп үрістем ел алдында мұңайдың шын. Сегіз күн дегеніңіз түк емес қой. Сен қайта аман есен бұлай жүрсің. Шахризатың ұл емес қыз болғанда мың бір түн айтысар мен Құдай білсін ай. Білемін ел алдында арсақтадың о.
қасыңда шахризаттай томпақ барын. Екі қыз бұйырды деп айтасың ау, оларға неменеге жалтақтадың. Басында таңдауыңыз керек еді, білмеймін сені қандай антатқанын. Шахардың бәрін шарлап жүрсең дағы, шахаризат болды ғой үрістен бар тапқаның. Ай, бибігүл еркінің доу жақтадың байоу. Қазақтың дәстүр салтын сақтадың ба? Қыз бен жігіт айтысын жасап жүрің, ереке зор үмітін ақтадың ба? Еркін деген үйленіп алған жігіт, ел алдында сегіз күн мақтадың ба? Саған қандай пайда бар ол еркіннен? Құр біреудің күйеуін баптадың ба? Аты еркін жігітті не қыласың? Басы еркін бір жігіт одан да таппадың ба? Ой, осындай шоу айтысқа келемін дәл, менің де айтылатын өлеңім бар. Өзіме зорға жыпты тапқан кезде, бәріңе ар ойнаңдар дегенім бар. Жүрейлердің жүлдесіне талассайшы, менің жеке жүлдемде нелерің бар? Бұл дидар сөзін өтірік бұрып жүрген, бір айласын маған кеп құрып жүрген. Өсек деген сендейлерден шықпайды ма, біздерді қосқа шықтар қылып жүрген? Бойдақ жігіт таппадым ба деп қояды, аш қасқырдай аспанға ұлып жүрген. Бұл еркінге қараған түгімде жоқ, бұл ағам өзі маған сынып жүрген. Ай, осындайда айға қарап, бибігүл ел көңілін ойната алады. Мен сіздерге бір қызық айтайыншы, мүмкін қызың көңілінді жайната алады. Біз еркінмен жұп болып жарасып ек, біздердікі достықпенен жай махаббат. Іні менен әпке боп жарасқандар, дидар менен розанікі сай махаббат. Күдікті тудырған бір жіп бар ғой, бибігүл бір бүлікті қайната алады. Рүстем мен Шахаризат, айтып жібер құдай-ау, сендердікі қай махаббаттай? Ойларың керемет ау, жатқан өрлеп. Өлеңімді айтайын тапқан ерлеп. Ай,
Аз күнде еркіннің сұлуы болып алдың. Сақтап отыр сұлуым деп жатқа бермек. Менің де бір қақпайым бар еді шіркін, деп жүрсіңге айтып жүр жатта бөрлеп. Арамызда бір махаббат бар дедің ау. Мойынымызға таққа алқадай таққан өрлеп. Шамасы ұрандарың белгілі ау, босқа жүрсіңдер ме? Босқа бергенше біреуге досқа бер деп ай. Шахиризат осылай тайқаңдайды, Рүстем десе барғалық пай-пайлайды. Бибігүлдің жалғайын менде сөзін, екеуі бірге айтысып той-тойлайды. Айтысқа дайындалам дейді дағы, есіктерін іштен жауып ой толғайды. Құдай-ау не болғанын білмей қалдық, екеуі кезек-кезек айқайлайды. Жағдай болды еш күтпеген. Еркінге жауабымды өстіп берем. Шахаризат Рүстеммен айтысқанда қазылар баға берді бестік деген. Олар рас бір бөлмеде бірге жаттық. Біздерді жаратқан ғой қостық деген. Иә, рас біздерде махаббат бар. Көңілін көр алмастың тестік деген. Абылай мен иманның достығындай, біздердегі махаббат достық дерім ай. Ерекен қысқа ғана қайырады ай. Рүстем ол сөзіңді жайғады. Екеуі кезек-кезек айғайлайды деп, байқалды ғой бір түрлі ойы бары. Дегенменен музыкант жігіт емес пе, айғайларды тұп-тура айырады. Естрадада белгілі үміт пе едің, көбейдау екеуіне күдіктерің. Жұбыңменен жабыла кеттіңдер ғой, жоқ әлде бір деңені біліп бедің. Екеуі кезек-кезек айғайлайды деп, айтатындай ереке жігіт бедің. Қасыңда бибігүлің бола тұра, айғайларды түгендеп үгәгәй жүріп бедің ай.
Алладан ақындықты сый деп айтам. Демеймін өлеңімді билеп айтам. Үрістем достық дейді екеуінде. Шаппа шапты алға қарай сүйреп айтам. Менде де достар бар ғой, бірақ та мен түн ауған соң бәрібір үйге қайтам. Ай-ай-ай-ай. Осылай салған кезде сенім делге болмайды әр сөзімді тегін деуге. Ақындардың барлығы бірігіп ап, бұл күнде іргелері сөгілмеуде. Жүгіңдердің алдында ұялған соң, барлығың жабылайын дедіңдер ме? Ай-ай-ай-ай-ай. Біз емес сізге өлең дарытқандар о. Мен ақ қараны анықтаңдар. Тиісіп бастап кеткен өзіңіз ғой, Рүстемдерге сығалап жабықтан бар. Енді келіп жабылып жатыр ғой деп, бүлікті одан әрі дамытпаңдар. Екеуі де жігіт қой, иман жүзді. Дұрыс қой ойды солай қорытқан дәл. Ереке ондай бәле басқа-басқа, сақалдыдан шықпайды үгәгай, қорықпаңдар ай. Бәйгеде оза шапқан үрістемім, біздерге белгілі ғой тыныс демің. Мысалы сен жарқылдаған ағалмассың, болмаса қайырылмас қылыш бедің. Бұл жерде қояйықшы сынағанды, білемін еркін дейтін ұл адамды. Қайнымау көптен бері көрінбедің, үйге кеп жеп кетсеңші сыбағаңды. Әй, сыбағаңды ғой. Жеңгемау әнің менен өрлей жүрсің. Әрине жұлдыздайын сөнбей жүрсің. Үйіңе барар едім өзің жоқсың. Концертпен тойға барып ерлей жүрсің. Той-тойлап мен түгілі ағамның да сыбағасын дұрыстап бермей жүрсің. Ай-ай-ай-ай. Еркін жан саған ешкім жетпейді ғой. Әуде. Қалжыңың қанша айтсаң да өтпейді ғой. Айде, айде. Аға
сараңды білмеймін, сендей жігіт шын қаласы әйтеуір ектейді ғой. Қайдеді еркін ішің күймей жүрсе ол. Біреудің жұбын қайтет сүймей жүрсе, сыбағаңнан құр қалдың деп жатыр ғой, оған да еркін басын имей жүрсе. Сыбағаңнан қалайша құр қалмайды, сығалаудан қолдары үгәгәй тимей жүрсе ғой. Айналдым ақын ағам үрістемім ол. 8 күн Шехризатпен жұмыс істедің. Күмән туып жатыр ғой әрғы жақтан. Қалар ем қалды сұрап біліскенін. Үйленбей жүрген өзіңнен де барау сенің. Астыңда бола тұра күмістерің. Ерекеңнің аузын жабатындай, үйіңе әкелсеңші дұрыс келін-ай. Ой, бірмайын, мен не істейін мыналарды? Бастарын екеуімізге бұра қалды. Айқай деген әңгімені еркін бастап, өзі барып тасаға тұра қалды. Қайнысына роза тиіскенде, мен көрдім шын қиналған бір адамды. Қаппәлім еркін жаңа сен көрдің ғой, адамды қалай-қалай сынағанды. Адам құсап жеп кетпей үйге барып, сақынада жедің ғой сыбағаңды. Ай, менің де жар сүйетін күнім болар, түлігін түк сөкілді мұңым қалар. Дидар отыр өзімнен кінәні іздеп, бір күнде қара қашта бүрін жарар. Айналайын Дидаржан сәл сабыр ет, менің де дәл осындай мінім қалар. Ол кезде кезек-кезек айғайламай қосылып айғайлайтын күтінім болар. Өзімнен ерт үйленген сендейлердің қызғанышын туғызар сырым да бар. Сендердің тәттілерің оу таусылғанда, менікі балған питтей шырым болар. Ай, дейсің ғой қуанатын күнім болар, дегенде бір тамашай бүгін болар. Біздің тәтті таусылады деп айтасың, әрине көре алмайтын мұңың да бар. Тәттіміз таусылып бара жатса, қайтадан тағы бір тәтті шырын да бар. Ей.
байқаймын мына жерде өлеңдер көп. Өлеңнен сыбағасын жегендер көп. Құлманбет пен айтысып отырыңдар, Бибігүл екеуміз отырмыз көрермен болай. Оң түстіктей келгенмін бай өңірден. Орнымды тапқан жоқпын жай өмірден. Екеуің айтысам деп жүрген кезден, сендерге дос болуға сай едім мен. Екеуіңе айтарым көп жоқ менің, әр сөзімді айтайын дәйегім мен. Үрісте мақыл ол да бойдақ жігіт, сенің болмаса елсайшау әйеліңнен айы. Аушаға жақсы жауап тапсаңдар шайо. Ерекеңді сөзінен қақсаңдаршы, Бибігүл екеуміз көрермен деп. Әйтеуір жауап тауып бақсаңдаршы, шыныменен көрермен болсаңыздар, бос қотпай қол соғып отсаңдаршы. Ерекең Бибігүлге беттесе екен, береді ел алдында көп кесекем. Біресе розаға сыбаға деп, енді кеп Бибігүлді ептес екен. Сен таза емденіп алыпсың ғой, шыбығың бүршік жарып көктес екен. Мынауыңды шалқарба естік қойып, қопарып сақынаны кетпес екен. Қалайша шақар изат керім емес о. Қуғаның жарамайдау сенің елес, әйеліңнен ұялса іш деп жатыр ғой. Ол бізге жеңге болар келін емес. Менде бір түрлі отырмын күмәнданып, жатқан жанда емеспін көріп елес. Әй байқаймын осының келіншегін, Украинаға жібергені үгәгәй тегін емес ай. Емес жауды жау келгенде жаудан бұққан, мен емес дау келгенде даудан бұққан. Дидаржан сөзіңді де айтып қалдың, сөздің басын шалқарбайдай дәу қалдықтан. Бүгінде айтысымыз шықпай қалды, шалқарбайдың обалынау қалғандықтан.
берекең көрсетті ғой батыл кейпін ол. Осындай болсын болса ақын дейтін. Әншінің ақындығын көрдіңіздер, сахнада жырғымызды оу сапыр дейтін. Бірақ та сәл дүзіңіз өлең сөзді, бар еді ел таныған атың дейтін. Жеңіл әңгіме әзілді доғарайық, адамда болады ғой ақыл дейтін. Болар елдің баласы емес педік, ереке бірін бірі батыр дейтін. Ай, ау болмасын сөзімізде күнә басым, тұрғызды қалжың сөздің мұнарасын. Расында әзіл үшін айтқанбыз ғой, халық сәл демалтуды сұрағасын. Ел бірінші тұрады ең бірінші, ұнасын мейлі ол ұнамасын. Әзілмен қалжыңдадық сахынада, оған бірақ туымыз құламасын. Өзіміздің жебалдық сыбағамызды елдің де ұмытпайық сыбағасын. Ай, ай жігіттер, әзілді сәл азайтайық, ел жайлы халық жайлы назайтайық. Бір күлесіп ұмытып кету емес, есімізден шықпайтын сөз айтайық. Ай, емес айтқаныңды ұқпайтындай ол. Бәрі де бұл ойыңды құптайтындай, естен шықпас сөз айтайық деп жатыр ғой. Үрісте мәрбір ойын нықтайтындай, еркіннің жаңағы айтқан өлеңдері болды ғой естеріңнен шықпайтындай. Ай, қазақтың әр баласы атшы болдай ерекең, бибігүлге хатшы болдау. Бәріміз бір сахнаға топтасып біз, жарасып өлеңнің де нақшы келдау. Бірге отырған бірігіп қандай жақсы, осы бізге сегіз күндей тапшы болдау. Сахнаға сыя алмай қалар ма едік, Шалқарбайдың ұшқаны үгәгай жақсы болдауай. Әрине жігітпін ғой, жігермін ғой, айтыспен кемелді өмір сүрермін ғой. Екі ақынмен бір өзім айтыстым ғой, демеймін бұл өмірден түнердім ғой. Жүрсін аға риза шығарсыз да, сіздің де қадіріңізді білермін ғой.
шаппа-шаппа жауап таппай қойғаннан соң елдің жайын айтқызып жібердім ғой, ай-ей-ей. Оу, әншілер шабыттанып жарқырайды. Ағындары айғайлап арқырайды. Арзан сөзге құмар жігіт емес едім, жауап беруге деп бұл жағдай татымай давай. Кездескенде айтыста құлаларға эфирден сөз айтамыз мың адамға. Көрерменнен ақынға өттіңіз бе? Ағайын қол соғыңдар бұл адамға. Тағы да бір екі өлең айтып жібер, қасыңдағы үрістемнен сұрап алды ғой. Ереке түскеннен соң аламанға йоу, шақар изат сөз тауып жарағанда, көрерменім сөз тауып жатсың дедің. Олдағы сөзді тауып сала далға, бастысы жауап беріп отырағам. Әншімін деп оғанда қарамауда, Рүстемнің көрермені мықты боп тұр, сіздің көрерменіңізге үгәгай қарағанда ғой. Ақын ба сөзден өлең құрамаған? Қарсыластың жағдайын сұрамаған? Біздердің көрерменді төмендейді, сөз асырып біріні бір ағадан. Бейбігіл сөйлемесе дұрыс болар, бір үйден сөйлеу керек бір ағадан ма, ей-ей-ей. Мақсатқа жетеміз ғой. Ел көңілін ырзалы етеміз ғой. Бұл еркін мен мына мені қоспаныңыздар, бибігіл бұдан кіші бөпе қыз ғой. Жұп болып жарасқан мен жүлден алып, айтыстан соң екі жаққа кетеміз ғой. Айтылсын сахнада жырымыз бал, біздің де елге айтар сырымыз бар. Бұл жерде бір қызықты байқап тұрмын, ағайын соған мойын бұрыңыздар. Салмақпен берсе егер орындарды, біздің жұп боп құрайтын түріміз бар. Рүстем мен Шахаризат ағаларым, сахнада бір салтанат құрыңыздар. Сіздерге аюдайын дене берген айтыс емес, күреске шығыңыздар. Роза апам домалақ анамдай ғой, сәлде болса май жинаған ініңіз бар. Құрық қойдай ғой менің жұбым, бізде тек салмақ қосалыр жырымыз бар. Қошеметпен семіріп отырайық, бізге де шапалақты орыңыздар.
Осылай бибігүлде көтерсін бойым. Байқаймын ел алдында бекемсің ғой. Бағанадан не күндемей отыр десем, бірдеңе байқап отыр екенсің ғой. Ереке талай рет сөз алдыңыз ғой. Біздерді сарвайымға салдыңыз ғой. Бір үйден бірақ адам сөйлейді деп ең сөзіңе жауап бере алмай қалдыңыз ғой. Көрсетіп ел алдында бекемдігін, бибігүлде бір жақтан жетер бүгін. Бір үйден бірақ адам деп айтып ең, қасыңдағы сылқымың көтердінін. Осыдан ақ мына біз байқап қалдық, ол үйді кімнің бастық екендігін. Ай, әне ереке. Айтар деп отырсам бар алашқа, бұл дидар шыныменен шала баспа. Бибігүлге қайта-қайта сөзбен тисіп, бәле тілеп отырсын ба қара басқа. Кім сөйлейді өзіміз ақ шешеміз ғой. Бибігүлдің кезегіне жағаласпа. Кім сөйлейді өзіміз ақ шешеміз ғой. Отбасылық шаруаға араласпау ба. Ау бибіжан сөз сөйлейді керім құсап. Бұл мен үшін болады көңілді сәт. Мен емес еркін өзі сынып жүр деп. Бағана суытып ең көңілді сәт. Ал енді отбасыға араласпа деп айтасың, бұрыннан келін құсап. Қай сөзіне сенеміз бибігүлдің, тиме десе тиетін ерін құсап ай. Алдым мен еркін ағам бастапты ғой. Ол сөзін бибігүлде растапты ғой. Біресе сүймейін біресе отбасы дейді, мынаның сөздеріне бас қатты ғой. Ереке микрофоның шықпай қалды, бұл сөзді көрермен де қостапты ғой. Орының сәпсін белгілі болып жатыр, демеңіз бұл үніңді жас қапты ғой. Сөзің араласуы бұлай тұрсын, микрофоның дөшіртіп үгәгәй тастапты ғой. Бұдан соң ақын ғой деп аталармын, ақын боп асыл елден бата алармын. Екінші адам екенсің деп айтасың, байқамадым сөзіңнен қата алардым. Бірінші үйде бірінші атаманмын, екінші үйде екінші атаманмын. О, ереке, бізді қайда апарарсыз? Дей алмаймын, шабалмай жаталарсыз. Ақындығың басым боп әншіліктен, бұйырса бар қазақтан баталарсыз. Екінші де екінші атаман боп, басталғандай болды ғой сапар әлсіз. Сізге тағы қоятын сұрағым бар, үшінші үйден ешінші атамансыз ай. Рүстем айтқан ойды жалғайсың ба ой.
еркіннің жеке басын талдайсың ба? Үшінші үйден ешінші атаман деп мән-жайды сахнада аңдайсың ба? Жұрттың үшінші үйінде не шаруаң бар? Біріншіңді қатырып, одан да алмайсың қалай. Сөзімді естігендей аласадан, әрине сөздеріңмен таласалам. Үшінші үйден нешінші атаман деп үрістен болмады ғой баға саған. Шыныменен үшіншісі табылып жатса, төртінші атаманы бола салам. Ай Алладан уақыт деген сыяламыз. Белгісіз оны қайда құяламыз. Сондықтан уақыт қымбат алтыннан да, біз оны қайдан тауып жияламыз. О, біз қазақ Еуразия кіндігіміз. Кеңдіктен жарты бар әлемге үлгіліміз. Шалқарбайдай батырлар мұра қылған иеміз осы аймаққа бұл күні біз. Ұлы дала елі деп елбасы айтқан тіркеске сай болсыншы тірлігіміз. Қаласы жоқ көп, бірақ та даласы жоқ, кейбір елге мойынды бір бұрыңыз. Дели деген қалада мысал үшін 25 миллион халық бар, шын біліңіз. Ал бізде батысыңнан шығысыңа бару үшін жетпейді бір күніңіз. 17 миллион халық есептесек, жай ғана бір қаланың тұрғынымыз. Руың бөлек болғанмен туың ортақ, уық бола бөлек бір, бірақ түндігіміз. Жеріміз қаншалықты кең болғандан соншалық болу керек бірлігіміз. Ал әйтпесе ит тартқан тулақ құсап, әр бөксөде жатамыз бір күні біз. Ай деп қалмаңдар ақындар, өш емес пе ей? Көңіл бір-біріне қош емес пе? Ағаларым тоқтат деп белгі берді. Қуа берсең бұл әңгіме бос емес пе? Ешбір күмән болмасын үрістен мен, Шахаризат айнымас дос емес пе? Алтауымызды бір сахна біріктірді. Жүргенім жүкең бастаған көш емес пе? Осылайша бірліктен айнымайық. Бармастан ел алдында бос егеске. Бірліктен Алла бізді айырмасын, қазағыма керегі үгәгай осы емес пе? О, мінекей дұрыс өлең жалғасуда. Ақындар өлеңдерін дәл басуда. Айтыстан да шоу жасауға болады деп, ақындар шабыттанып жармасуда. Мың рахмет ұлттық өнерге үлес қосқан ең әуелі хабар теле арнасына. Уай рахмет.